Назарларыңызда әлеует бағдарламасы армысыздар студияда Назымда Өтәліғызы. Елімізде кредит карталарына деген сұраныс азаюда. Рейтинг кезеттің есебіне қарағанда жыл ішінде қолданыстағы кредит карталарының саны 22 мың азайып, 339 мыңға дейін қысқарды. Маусым айында қолданыстағы мұндай карталардың көлемі тек 5,6% құраған. Осы орайда дебет карталарының үлес салмағы арта түскен. Бұл олардың саны 375 мыңға артып, 5,7 миллионға дейін жетті. Маусым айында операциялардың бірі болса да, 6,4 миллион карталарының бірімен жүзеге асты. Дебеттік карталардың мұндағы үлесі 89%. 4 жылдың ішінде жаңадан салынған пәтерлердің құны 64%-ға өскен. Мұндай мәліметті KNN.kz жылжымайтын мүлік порталының сарапшылары келтіріп отыр. Негізгі өсім 2013 жылы тіркелген. Нарықта ұсынылған бір бөлмелі пәтерлердің көлемі 50%-ды құраған, ал екі бөлмелі тұрғын үйлердің үлесі 28% болған. Жаңадан салынған үйлердің 19%-ы үш бөлмеге шақталса, 4 және одан көп бөлмелі пәтерлер үлесі 3% деңгейінде болған. Биылғы жылдың 2-ші 90-дағы орташа құнына тоқталсақ, жаңадан салынған үйлердің 1 шаршы метрі 1694 долларға бағаланды. Бұл 1-ші 90-мен салыстырғанда 2%-ға кем көрсеткіш. KNN.kz сарапшыларының мәліметтері бойынша, жыл басында Астананың құрылыс нарығында ауданы 87 мың шаршы метр болатын 1425 нысан есепке болған. Орташа алғанда салынып жатқан үйлерден ай сайын 700-дей пәтер саудаға шығарылып отырған. Ұсыныстың басым бөлігі эконом-класстағы үйлер бойынша тіркелген 48%, бизнес-класстағы жайлардың үлесі 41% болды. Ұсыныстың ең аз мөлшері элит класты пәтерлерді байқалған, тек 11%. Келер дүйсенбіде бірыңғай экономикалық одаққа Қырғызстанның қосылу жөніндегі жол картасы қаралады. Одақтас елдер құжаттағы 105 тармақ бойынша талқы өткізеді. Экономикалық кеңестікке Қырғыз елінің енуі бірқатар салалар бойынша жеңілдік әкеледі. Мәселен, қызмет, еңбек нарығы мен қаржы бойынша еркін айналым жүргізуге мүмкіндік туады. Бұдан бөлек антимонополиялық әкімшілік жүйесі өзгереді. Қырғызстан экономика вице-министрі Даниил Ибраевтың айтуынша, жол картасы тиісті министрліктермен келісілген. Қоғамдық талқыдан кейін ол Еуразиялық экономикалық комиссияның қарауына беріледі. Естеріңізге салайық, Қырғызстан келер жылдың 1-ші қаңтарынан бастап кеден одағы мен бірыңғай экономикалық кеңістік құрамына өтпек ниетте. Жапония әлеуметтік шығындар үшін қазынадан 1 триллион йен бөлуді жоспарлауда. Бұл қаражат келесі жылғы сауда салығының ауыртпалығын жеңілдету үшін беріліп отыр. Аталмыш салық түрі 2015 жылдың қазанында енгізілмек. Тамыз соңында Синдзо Абэнің басшылығымен Жапон министрлер кабинеті келесі жылдың бюджет қаржысының жұмсалу бағыттарын қарайтын болады. Айта кетейік, есептік кезең сәуір айында басталады. Ондағы қаржы негізінен жоғары маңызды жобалар мен шағын және орта бизнесті субсидиялау үшін беріледі. Ел үкіметі жыл соңына қарай сауда салығын қазіргі 8%-дан 10%-ға дейін көтеру мәселесінде қайтадан қарайтынын мәлімдеді. 10 жылдың ішінде Google акциялары 13 есе қымбаттаған. Құнды қағаздардың қор нарығына алғаш шығарылған уақыттан бері акциялар құны 1294%-ға өскен. Бұл ақпаратты Nasdaq қор биржасының мәліметтері дәлелдеуде. Google тұңғыш рет 2004 жылдың тамызында бір акциясын 85 доллардан саудалаған. Сол кезде Nasdaq арқылы 1 миллиард 200 миллион доллардың құнды қағаз сатылған. Егер есепке салсақ, IPO-ға қатысу үшін Google акцияларына 10 мың доллар жұмсаған салымшы осы уақытқа дейін құнды қағаздарын сатпай ұстаса, оның бүгінгі көлемі 139 мың доллардан асып түседі. The Wall Street журналының мәліметтеріне көз жүгіртсек, соңғы 10 жылда тек 10 компанияның ғана акцияларында өсім байқалған. Құнды қағаз бағасының қымбаттауы бойынша Google-ды басып озған Apple ғана S&P 500 ірі америкалық компаниялар индексіне 10 жыл бұрын енген. Ғаламдық іздеуші портал бұл индекске тек 2006 жылы кірген. Бүгінде Google әлемнің ең ықпалды компаниялар тізімінде бар. Оның жылдық табысы 65 миллиард доллар шамасында. Бұл көрсеткіш бойынша ол америкалық компаниялардың 40-ына есе жіберіп отыр. Ал маржиналдылығы жағынан тек 3 компанияға ғана дес береді. Бүгінге осы, хабарымызды әлеуметтік желілерден де бақылап, пікір қоса отырыңыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.